Электронды сауда дегенне. Бұл интернет түкен арқылы тауар сату. Сатып алушы сайттан тауарды таңдап алады. Тауарға тапсырыс береді де ақшасын төлейді. Сатушы сатып алушыға тауарды пошта немесе курьер арқылы жібереді. Онлайн сауданың артықшылығы қандай? Біріншіден өте ыңғайлы. Тауарды тәуліктің кез келген уақытында сатуға және барлық үрдісті автоматтандыруға болады. Екіншіден тиімді. Өйткені үй жайды жалға алу және сатушы жалдауға артық шығын қажет емес. Үшіншіден жылдам. Өтінім қабылдап тауарды жеткізіп, аз ғана уақытта пайда көруге болады. Төртіншіден интернет саудада тұтынушы базасын жылдам әрі үнемі ұлғайтып отыруға арналған мүмкіндік. Электронды сауда мемлекет тарапынан қолдауға ие. Интернет дүкендер жеке табыс салығы мен корпоративтік табыс салығынан босатылған. Онлайн сауда заманауи үрдіс, жаңа мүмкіндік.